Ош латок пияза Брюссель 40 қабат Фазилет ханым. Базарға неме біз баратынбыз? Гүлтен немесе мен осы күнге дейін түсінбесеңіз, онда ұғып алыңыз. Алла алла. Бұл Фазилетке дейін болады, Нермин. Фазилет базарға жалғыз барғысы келеді. Үй басқарушысының қалауы осы. Ол сауда саттыққа өзі барады, түсіндің бе? Ұқтың ба? Бар, бар, бар. Эдже! Эдже! Эдже, төменге түс! Эдже, бер кел! Қане шық! Қалыңдығыма келіп тұрым! Жібер! Бұл отбасымыздың мәселесі, бар! Фазилет ханым дұрыс айтады, бұл отбасылық мәселе. Бері қара, саған түрме ұнап қалған сияқты ма? Тағы да отырғың келе ме? Айтқане! Полиция шақыр, 10 жылға қамасын. Эдженің тағдырына бейжай қарамай. Не айтып тұрсың, не дейсің? Сонда не істемексің? Мен оның анасымын, анасы! Сені жеке жайға жіберген күнді қарғы сатсын! Эджені ана оңбаған мен табыстыру үшін осында келген екенсің, есіңде болсын. Мұны бұлай қалдырмаспын. Батылың жетсе тұрысып көр. Солай де, әлі бұл сөзіңе өкінетін боласың. Нил. Не айтып тұрсың? Маған не деу керек? Өзінен сұра, айтып берсін. Синан. Бұлай жүре беруге болмайды. Тамырын кесіп жіберген. Тірі ме? Ол тірі ме? Кімді қорқытып тұрсың? Қазір айғай салам, сонда көрем әуселеңді. Фазилет ханым. Әкем кешікпей емханадан оралады. Біраз серуендеп келейін деп едім. Бір адаммен кездесіп сөйлесуім керек. Әкем іздеп жатса, Селин ханым кешірек келеттерсіз. Қазір кетем. Бірақ айтқаным айтқан, айналып келіп, оны алып кетем. Келіп көр. Дәтің жетсе келіп көр. Егер қайтып келетін болсаң, мен де қол қусырып қарап отырмай. Телефонға жауап бер, қызым, жауап бер. Мына жігіт әбден құтырды. Жауап бермейді. Қызымды сенің талауыңа беріп қоймаспын. Аш есікті, бол тезірек. Ақырын. Не қып тұрсың, қане бізде барайық. Бір амалын таппасақ болмайды. Ешқайда бармаймыз. Осында қалған, бәріміз үшін дұрыс болады.